Армысыздар, достар. Мен бүгін өзімнің алғашқы видеомда YouTube каналым жайлы мағлұматтар бергім келіп отыр. Бұл мағлұматтарды мен слайд арқылы таныстырсам ба деген ойдамын. Каналдың аты Дәкемен, өзімнің аты жөнім Дастан Нұрлықас. Жамбыл облысы Жамбыл ауданында тұрамын. 23 сәуір 2007 жылы туылғанмын. Таныстырылым, қысқаша әңгіме, менің алғашқы видеом. Бүгін 18 сәуір шыққан. Каналдың ашылған күні 14 сәуір 2020 жылы. Каналдың суреті мінекей, DM, көріп отқандарыңыздай. Не туралы түсіремін? Ол барлықтарыңызды қызықтыруы мүмкін. Қарап отқандарыңыздай, қызықты ойындар, тапсырмалар, шығармашылық жұмыстар, әртүрлі мағлұматтар, адамдар, заттар жайлы, сабақ жайлы түсіндірме жұмыстар, слайд жұмыстары, жаңалықтар тектес видеолар және әртүрлі тағы да басқа видеоларды біздің каналымыздан көре аласыздар. Сонымен қатар менің осы қысқаша әңгімемді мынау бастасам дегім келіп отыр. Бүгін мен сіздерге осы өзім жайлы, каналым жайлы мағлұматтарды осы қысқаша әңгімемен жалғастырғым келіп отыр. Сіздер көрген менің слайдымнан көптеген ақпарат алды деген ойдамын. Менің атым ДМ Дәкемен. Мен видеоларымды осы 2-3 күнде бір рет салуға тырысамын. Барлықтарыңызға керемет көңіл күй сыйлау бұл менің бірден бір міндетім. Бұл қысқаша әңгімеде менің сіздерге айтарым, влогты мүлдем түсірмейтінім жайлы және де ойындарды кей кезде сирек уақыттарда ғана түсіретінім жайлы. Сонымен қатар, үшіншіден, компьютер арқылы да, телефон арқылы да видеоларды түсіріп салып отырамын. Әрине, сіздердің лайктарыңыз, подпискаларыңыз, комментарийларыңыз бізге, маған маңызды. Көп қаралым, лайк жинаса, сіздерге керемет видеоларды әлі де ұсынатын боламын. Келесі видеомыз осы алғашқы видеоға қарай шығатын болады. Келесі видеомызды міндетті түрде күтіңіздер. Менің сіздерге айтқым келіп отқаны, білесіздер менің атым Дастан екенін. Басқаларыңыз да өздеріңіздің аттарыңызды комментарийға жаза кетіңіздер. Бәлкім менімен аттас адам бар шығар, тіпті Д-дан басталған адамдардың аттары да бар шығар. Мен міндетті түрде қарап лайк басатын боламын. Сіздермен бірге болған Дастан. Сау сәлеметте болыңыздар.